Ішкі істер министрлігінде ведомство басшысы Ерлан Тұрғынбаевтың басшылығымен жедел кеңес отырысы өтті. Онда ішкі істер министрлігі оқу орындарын дамыту мүмкіндіктері қаралды. Онлайн отырысқа жоғарғы оқу орындарының басшылары қатысты. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев халыққа жолдауында ішкі істер орындарына нақты тапсырмалар берді. Осыған орай кадр жұмысына және тәртіп сақшыларының кәсіби деңгейін арттыруға үлкен мән берілді. Полиция қызметкерлері заман талабына сай жоғары білімді, мәдениетті және жан-жақты болу керек. Жоғары билікті қызметкерлерді дайындау үшін біз халықаралық тәжірибені зерттеп, академия ішінен арнайы факультет аштық. Басты мақсат ол жаңа форматтағы полиция кадрды дайындау. Министр полиция қызметкерлерінің біліктілігіне назар аудара отырып, президенттің тапсырмаларын және ведомстволық білім беруді жаңғырту жөніндегі жол картасын орындау бойынша есептерді тыңдады. Сондай-ақ полицияның сервистік моделіне, қылмыстық процестің 3 буынды моделіне көшуді ескере отырып, оқу бағдарламалары мен жоспарлар талқыланды. Проблемалық мәселелер қозғалып, оларды шешу жолдары қарастырылды. Учитывая опыт дистанционного обучения, приоритетной станет разработка учебно-методических материалов, ориентированных на самостоятельное изучение теоретической базы дисциплин. Кездесу соңында Ерлан Тұрғынбаев назар аударуды талап ететін бір қатар бағыттарды белгілеп, оқу процесін сапалы ұйымдастырудың, кибер қауіпсіздік бойынша курсты күшейтудің маңыздылығын атап өтті. Ведомство басшысы полиция даярлығының жоғары стандарттары ғана ішкі істер органдарының алдына қойылған міндеттерді орындауда жоғары кәсіби кадрлық корпус құруға мүмкіндік беретінін атап өтті.